Мамырдың 26-сында Польша елінде аналар мерекесі аталып өтіледі. Бұл мейрамды теріскелік поляктар да тойлады. Олар салтанатты шара ұйымдастырып, жиында жеткіншектер аяулы аналарға арнап ән айтып би биледі. Бұл күні балғын поляктар аналарына арнап сахналық қойылым әзірлеп, ән айтып мың бұрала би биледі. Бір сөзбен айтқанда аналарына деген ыстық сезімдерін жеткізді. Анасына ерекше сыйлық әзірлегендердің бірі Ксения Блаженец. Барлық аналарды мерекемен құттықтаймын. Бүгінгі шарада құрбылар туралы әнді орындадым. Себебі бұл шығарма өте көңілді әрі достықты жырлайды. Польшада аналар мерекесі алғаш рет 1914 жылы мамырдың 26-сында аталып өтілген екен. Содан бері бұл мейрам дәстүрге айналған. Ал өңірдегі поляктар осындай іс-шараны бірінші рет өткізуде. Дегенмен мерекеге қатысуға ниет білдіргендердің қатары қалың. Бұл мереке барлық әйел затының құрметіне орайластырылған. Сол себепті бізде аналар күнін атап өтуді жөн көрдік. Бүгінгі шараға қаламыздың бүлдіршіндері мен облысымыздың аудандарынан арнайы келген жеткіншектер қатысуда. Мына жерде бүлдіршіндер аналарына арнап «Пончик для мамочки» сахналық қойылымын ұсынуда. Тоқашты жасап шығаруға қажетті азық-түлік түрлерін кішкентай актерлер сомдап шықты. Сондай-ақ балалардың аналарына арнап салынған суреттері де көрмеге қойылыпты. Бұл жерде көрермен 24 жеткіншектің жұмысын тамашалай алды. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.